Сәлем, балалар. Сендер қандай қазақтың ұлттық ойындарын білесіңдер? Ақсерек, көксерек ойыны бар. Мен асық ойынын да білемін. Мен арқан тарту ойынын білемін. Жарайсыңдар, балалар. Бүгін сендер қазақтың ұлттық ойыны ханталапайды ойнайсыңдар. Сәлеметсіздер ме? Мен Мәдениетұлы Еннұр, Аққулы ауданы Тақыр негізгі жалпы білім беру мектебінің мектепалды даярлық сыныбының оқушысы. Сәлем, мен Айтуған қызы Медина. Бүгін біз ханталапай ойнаймыз. Ендеше бірге ойнайық. Бұл ойын көп асықпен ойналады. Олардың біреуі хан деп аталады. Ол ерекше болады. Ойын кезінде асықтарды ортаға шашамыз. Содан кейін ханталапай дегенде бәріміз асықтарды тез жинаймыз. Міне, қарап тұрсыңдар ма, мен бірінші асықты алдым. Өте жақсы, Еннұр. Енді мен де байқап көрейінші. Егер хан алшысынан түсіп жатса, талапай деп бас салып, көп асық жинауға кіріседі. Мен көп асық жинадым. Мен де жинадым. Бұл асық сенде екен. Ендеше сен бірінші бастайсың. Асық түскен қалпына қарай асық алшы, тәйке, бүк, шік деп аталады. Егер асық төбесімен екі аяғымен тұрса, оны омпы дейді. Ол өте сирек түседі. Біз хан асық алшысынан түскен соң таласып жинадық. Егер алшы түспеген болса, басқаша жалғасады, иә? Онда бұлай болады, хан алшы түспесе, асықтардың арасынан қимылдатпай алшысынан түсіп жатқан асықтарды жинайды. Хансыз қалған көп асықты ойыншы қалауы бойынша кез келген біреумен бірде екіншісін атып ала береді. Барлық асық ойыншылардың үлесіне өтіп болғанда, әр ойыншы өзінің қанша асық атып алғанын санайды. Ханталапай достықты, кезек күтуді және ережені сақтауды үйретеді. Ұлттық ойындар бізге жеткен баға жетпес асыл қазына. Ойын адамның шығармашылық қабілетін оятады. Біздер шымыр жүйрікте, ойынменен шынықтық. Эп қана емес, бірлікте, керек екен соны ықтық. Ханталапай ойыны өте қызықты. Ұлттық ойындарды ойнайық. Ұлттық ойындарды бірге ойнайық.